Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермендер. Қазақстан Ақтау телеарнасы болашағы біртұтас ел айдарының жалғасы іспетті қазақ тілін үйрену бағытындағы кезекті сабағын назарларыңызға ұсынады. Здравствуйте, дорогие телезрители! Телеканал «Казахстан Актау» предлагает на ваше внимание очередное занятие по изучению казахского языка, как продолжение передач под рубрикой «Болашағы біртұтас ел». Сабақтың мақсаты – кәсіби мәтінді түсіне білуге дағдыландыру және сөздік қорларын байту. Банк сөзі «банко» деген ағылшын тілінен аударғанда «айырбас столы» дегенді білдіреді. Бұл айырбас столы тауарлар мен сауда жасалатын алаңдарда құралады. Сауда мемлекеттер мен қалалардың, жекелеген тұлғалардың әртүрлі монеталармен жасалған. Ол уақытта монеталардың бір тұтас жүйесі болмағандықтан, олармен сауда саттық барысында әртүрлі нысандағы монеталар кездескен. Банктер пайда болардан алдында ақша сауда капиталының өкілдері саудагерлердің ақшалай салымдарын қабылдап, олардың әртүрлі елдің ақшаларына айырбастауға маманданып отырған. Уақыт өте келе айырбастаушылар бұл салымдарды сондай-ақ өздерінің ақша қаражаттарын саудаға беріп, пайыз алу үшін пайдалана бастайды. Сөйтіп айырбастаушылар біртіндеп банкирлерге айналады. Исторически первой функцией банков было безопасное хранение денег клиентов. Они специализировались на приеме денежных вкладчиков, торговцев и обмене на валют разных стран. Банк ерекше кәсіпорын. Егер кәсіпорын қызметінде ақша төлем рөлін атқарса, ал банк қызметінде ол тауар орнына жүреді. Атқаратын қызметі мен сипатына қарай, орталық ұлттық банк, оның жергілікті коммерциялық инвестициялық, салалық ал меншік түріне қарай мемлекеттік, акционерлік, корпоративтік, аралас, мемлекетаралық банктер болып бөлінеді. Банк – особое предприятие. Если в работе обыкновенного учреждения деньги являлись средством оплаты, то в банковской сфере они использовались как товар. Бүгінгі күні Қазақстанның банк жүйесі қаржы жүйесінің ең үлкен және тез дамып келе жатқан бөлігі. Экономиканың банк жүйесінің дамуы кез келген мемлекеттің басым міндеттерінің бірі. Қазақстанда соңғы бірнеше жылда банк жүйесі бөліктерінің тұрақтылығын жетілдіру мен нығайту және банк құралдарына халықтың сенімін арттыру жөнінде белсенді жұмыс жүргізілген болатын. Қазіргі уақытта Қазақстанда 34 екінші деңгейлі банк жұмыс істейді. На сегодня казахстанская банковская система является большим и быстро развивающимся сектором финансовой системы. В последнее время были реализованы активные работы по совершенствованию устойчивости секторов банковской системы. Қымбатты көрермен, енді кезекті мәтінге береміз. Банк өзінің жарғысы бар, толық шаруашылық есеп және өзін-өзі қаржыландыру негізінде қызмет жасайтын заңды тұлға. Ол ақша қаражатын тарту, орналастыру және басқа банктік операциялар жүргізетін мекеме. Қазақстанның банк жүйесі екі деңгейден тұрады. Біріншісі мемлекеттік, екіншісі коммерциялық банктер. Ұлттық банк бірінші деңгейлі банкке жатса, өзге банктер екінші деңгейлі банктер болып табылады. Ұлттық банк екінші деңгейлі банктер жұмысын бақылайды, ақша айналымын реттейді. Әр банк ашылғанда ұлттық банктен лицензия алады. Банк жұмысы нашар болса, ұлттық банк лицензиясын қайтарып алады да банк жабылады. Банктер мынадай қызмет атқарады: ақша жинақтайды, несие береді, ақшалай есеп айырысады, бағалы қағаздар шығарады. Бүгінгі мәтін бойынша игерілетін сөздер мен сөз тіркестері. Өзін өзі қаржыландыру. Самофинансирование. Заңды тұлға. Юридическое лицо. Қаражатын тарту. Привлечение финансов. Жүйе. Система. Ақша айналымы. Денежный оборот. Құнды қағаз. Ценная бумага. Қор. Фонд. Деңгей. Уровень. Есеп айырылысу. Расчет. Бақылайды. Контролирует. Реттейді. Регулирует. Бүгінгі сабағымызда тақырыбымызға сәйкес мынадай мақалдармен танысамыз.
Қадырыңды білігін келсе, көршіңнен қарыз сұра. Если хочешь проверить соседа уважение, попроси денег в долг. Жарқырағанның бәрі алтын емес. Не все золото, что блестит. Шығасы шықпай, кіресі кірмейді. Без затрат не будет и прибыли. Кірісіне қарай, шығасы. Без расхода не будет и дохода. Кірмес бұрын, шығарыңды ойла. Прежде чем входить, подумай, как выйти. Терминологиялық хабаршы бұл бөлімде Қазақстан Республикасы үкіметінің жанындағы Республикалық терминология комиссиясының бекіткен терминдерімен таныстырамыз. Балка хребтовая. Жоталы арқалық. Балка швеллерная. Швеллерлі арқалық. Балласт карьерный. Ашық кеніш батпаны. Баллон воздушный. Ауа баллоны. Баллон газовый. Газ баллоны. Баллон кислородный. Оттек баллоны. Банка аккумуляторная. Аккумуляторлық құты. Барашек. Қос құлақ. Батарея. Батарей. Батарея линейная. Желілік батарей. Башня. Мұнара. Бездефектность. Ақаусыздық. Бездорожье. Жолсыздық. Безопасность. Қауіпсіздік. Безопасность движения. Қозғалыс қауіпсіздігі. Безопасность дорожного движения. Жол қозғалыс қауіпсіздігі. Безопасность жизнедеятельности. Тіршілік қауіпсіздігі. Безопасность полета. Ұшу қауіпсіздігі. Безопасность послеаварийная. Авариядан кейінгі қауіпсіздік. Безопасность психологическая. Психологиялық қауіпсіздік. Безопасность техники. Техника қауіпсіздігі. Безопасность транспорта. Көлік қауіпсіздігі. Безопасность транспортного средства. Көлік құралы қауіпсіздігі. Безопасность экологическая. Экологиялық қауіпсіздік. Бесперебойность. Кідіріссіздік. Мәңгілік елдің мәртебелі тілі. Бұл айдарда біз қазақ тілінде туған тіліндей сөйлейтін өзге ұлттың өкілдерімен таныстыратын боламыз. Ендеше келесі бейне материалға назар аударайық. Бұл Салтан Али Ширинов, ұлты Әзербайжан, мемлекеттік тілде еркін сөйлеп, ойын толық жеткізе алады. Мен 1990 жылында Ақтау қаласында туылдым. 5-ші шағын ауданда 7-ші мектепте, орыс мектебінде оқыдым. Біздің сыныпымызда әртүрлі ұлттар болды. Қазақтар болды, орыстар болды, корейстер болды, әзербайжандар, армяндар болды. Қазақ тілінде мен сол достарым арасында көбісі қазақтар болды. Соның арқасында мен қазақ тілінде үйреніп қалдым. Шахмардан Есенов атындағы Каспий мемлекеттік технологиялар және инженерлік университетінде білім алған. Бүгінде бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында жұмыс жасайды. Мен сол мектептерде, университеттерде
қазақ тілінде жаңа олимпиадаларға сосын конкурстарға қатысып бірінші, екінші, үшінші орындар алып жүрдім. Мамам, папам жақсы білмейді қазақ тілінде, просто түсінеді және былай ауызша сөздері біледі қазақ тілінде, да, потому что Әзербайжан қазақ тілі, түрік тілі, сол біздің тілдер құсайды. Сол үшін ауызша тілдері айталады. Отбасымызда былай қазақ тілінде тек сөйлейтін мен болам, часты, сосын братишкам сөйлесек. Түріктерде мәдениеттер, сосын салт-дәстүрлер құсайды. Сон ішінде мысалы тойларда мысалы бет ашар деген сол Әзербайжан мен қазақтарда сол бар. Сосын ұзату деген бар қыз тойы да, мысалы бірінші қыз тойы жасайды, сосын ұл тойы болады. Қазақ тілін білгеннің пайдасы көп. Мен қазақ тілді салымшылармен еркін сөйлесіп, бір-бірімізді оңай түсінеміз, дейді Салтан Али. Мен қазақ тілін білген пайдасы, ол жаңа жұмысқа кіргенде қазақ тілінде сөйлессем, ол жұмыс беруші қуанады. Сосын жұмыста қазақ тілінде сөйлескенде вкладчиктермен, клиенттермен тоже ол маған пайда, да, так как мен қазақ тілінде сөйлесем. Салтан Алидің қызмет көрсеткені маған өте қатты ұнады. Қазақстанда тұрған басқа ұлттар осындай қазақ тілінде сөйлегеніне өте қуаныштымын. Қазақша сөйлейтін осында өзге ұлт өкілдері көбейе берсін. Салтан Али білікті маман, өз ісіне жауапкершілікпен қарап, әрбір істі тиянақты істейді. Қазақша сөйлейтін өзге ұлт әріптесіміздің болғанына қуанамыз, дейді жұмыстастары. Шырына Салтан Али біздің қорымыздың сауатты, мәдениетті, қазақ тілінде еркін сөйлей алатын мамандарымыздың бірі. Ол әріптестерімен және де бізге келіп жатқан клиенттерімен өте жақсы тіл табыса алады. Ол ең бастысы, олармен қазақ тілінде сөйлесемін. Мен Салтан Алимен жұмыс істеп жатқаныма бір жылдай болып қалды. Ол клиенттерге өте жақсы қарайды, қарым-қатынас жақсы, бәріне қазақ тілде сөйлесуге тырысады. Ол акценті жақсы сөйлейді. Әрқашан былай кездерде бізбен қазақша сөйлеседі. Сол Салтан Алимен бірге жұмыс істеп жатқаныма өте қуаныштымын мен. Солай қазақша сөйлеп жүргеніміз жақсы деп ойлаймын өзім. Достарымның басым бөлігі қазақтар, арасында басқа ұлттың өкілдері де бар. Мен Қазақстанда тұрып жатқаныма қуаныштымын. Себебі жастарға барлық мүмкіндіктер жасалған, дейді Салтан Али. Мен осы Қазақстанда туғаныма өте қуаныштымын. Әрбір азамат ол қарамайды, қазақ па, орыс па, кореец па, әзербайжан ба, армян ба, ол қазақ тілін білуін керек. Өйткені ол қазақ тілі мемлекеттік тіл. Мен қазақ тілінді білетініме өте қуаныштымын. Рахмет, мені түсіріп, үлгі етіп жатқаныңызға рахмет. Салтан Али, о не дегеніңіз, сізге көп рахмет. Болашақта сіздің жұмысыңызға толағай табыстар тілейміз. Рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Я, құрметті көрермендер, осындай тұрғындарға қызмет көрсету орталықтарында қазақ тілінде еркін сөйлеп, ойын толық жеткізе алатын өзге ұлт өкілдерінің көп болғаны ол қуантады. Кең байтақ қазақ елінде тұратын барлық өзге ұлт өкілдері осындай мемлекеттік тілді қазақ тілінде сөйлесе, онда болашағымыздың жарқын болары сөзсіз. Құрметті көрермен, адамзат кез келген жұмыстың әр мамандықтың абыройлы екендігін және де адамның өз жұмысына қаншалықты жауапкершілікпен қарағаны, қаншалықты жігермен жұмыс істейтініне байланысты болатынын әр қашан мойындап отырған. Барлық кәсіп өздігінше ерекше және маңызды. Әр кәсіптің өзінің қайталанбас тарихы, өз құндылығы бар. Келешекте Қазақстан экономикасының қаржы әлеуетін дамытуға және күшейтуге, халқымыздың ырысты берекелі болуына мүмкіндік туғыза отырып, қаржылық қызметте тұрақтылық пен жаңа белестерге жетуге аянбай еңбек етейік.
Ардақты ағайын, бүгінге осы. Сіздермен бірге болған мен Мұхамбет Қазанғап және менің Айдай сұлу әріптесім Әсем Сартбаева. Келесі эфирде қайта көріскенше аман сау болыңыздар.